Сәлеметсіздер ме, балалар? Сәлеметсіз бе, мұғалім? Сендермен бірге өздерің асыға күтетін 5-5 бағдарламасы. Мынау не? Бауырсақ, апам пісірді. Біз бауырсақты жеп отырып, азайту амалын қайталап отырмыз. Қызық екен. Біз қанша бауырсақ жесек те таусалмадық. Ыдыс әлі толып тұр, енді сіздің кезегіңіз. Солай ма? Нұрмұхаммед, әжеңнің бауырсағы өте дәмді екен. Ас болсын. Мен де бауырсақты өте қатты жақсы көрем. Енді экранға қарайық. Өзі доп домалақ екен. Осы санды мен түсінбеймін. Нұрмұхаммед, саған не түсініксіз болып отыр? Нөл барлық заттың санын арттырады. Мысалы, бірге нөлді жалғасақ, 10 болады. Дәл солай екіге нөлді жалғасақ, 20 болады. Оп оңай ғой? Оп оңай болса, мына есепті шығарып көріңдерші. 10 қосу 0. Қанша болады? Бұл тіпті оп оңай ғой. Нөлді тіркей саласың, болды. Сенімдісің бе? Мүмкін ойланып көресің. Ойланатын несі бар, 100 болады. Нұрмұхаммед, есептің шешуі дұрыс емес. Қалай дұрыс емес? Сіз өзіңіз солай айттыңыз ғой. Нұрмұхаммед, санның соңына нөлді тіркеу мен нөлді қосу екеуі екі түрлі нәрсе. Мен түсіндім. Егер бір санына нөлді тіркесек, 10 болады. Дұрыс айтасың. Көрдіңдер ме? 10 шықты. Ал қосу үшін бірге нөлді қосу керек. Бұл қосу амалы. Дұрыс айтасың, жансая. Сонымен бірге нөлді қосқанда қанша болады? Бір шығама? Қалай сонда? Балалар, жалпы сендер нөл деген санды қалай түсінесіңдер? Нөл ештеңе жоқ дегенді білдіреді. Демек, бірге ештеңені қоспаса қанша шығады? Бір. Дұрыс айтасың, жансая. Нұрмұхаммед, түсіндің бе енді? Түсіндім. Егер де осыны керісінше жазсақ қалай болады? Ол қалай сонда? Бірге нөлді емес, нөлді бірге қоссақ қалай болады? Түсінікті. Оны білу үшін экранға қараймыз. Қане түсінікті болу үшін тағы да мысал келтірейік. Қане кім бастайды? Мен бастаймын. Мен кеше ермексаздан қоян жасағым келген, бірақ мультфильм басталып кетіп жасай алмадым. Демек нөл қоян болды. Ал есесіне бүгін 5 қоян жасадым. Сонда мен барлығы неше қоян жасадым? Соның жауабын мен де білгім келіп отыр. 0 қосу 5, 5-ке тең болады. Жарайсың, жансая. Ал енді Нұрмұхаммед, сенің кезегің. Мұғалім, бір қызық мысал келтіргім келеді. Қане көрейік. Ыдыста 6 бауырсақ болды. Мені жегім келмеді, өйткені тойып тұрдым. Нешеуі қалды? Нешеуі қалды? 6 азайту 0, тең 6. Ыдыста қанша бауырсақ болды? Қаншасы қалды? Жарайсың, Нұрмұхаммед. Өте жақсы мысал келтірдің. Ал мен келтірген мысал ше? Сен де жақсы мысал келтірдің. Бірақ Нұрмұхаммед 0 саннан азайтуға болатынын көрсетті. Естеріңде болсын, егер саннан 0-ді азайтсақ, сол санның өзі шығады. Дұрыс айтасың. Ал енді бұдан да қиындау есептер шығарғыларың келмей ме? Әрине, шығарғымыз келеді. Онда қазір біз үшеуіміз шар үрлейміз. Маған көмектесесіңдер ме? Көмектесеміз. Ендеше мынау саған, ал мынау саған. Қане, алдымен шарды үрлейміз. Дайын, қане, байлап берейін. Екіншісі де дайын. Үшіншісі де дайын. Алдымен тапсырманы мұқият тыңдап алыңдар. Біз сабақта үш шар үрледік. Солай ғой? Иә. Енді шарларды жарайық.
Мүмкін жармай ақ қоярмыз. Жансая, шарларды жармасақ, есебіміз шықпай қалады. Ал мен бастаймын. Не саған? Кел саған көмектесейін. Үш шарда жарылып қалды. Демек, бізде қанша шар қалды? Бірде бір шар қалмады, нөл шар қалды. Дұрыс, бірде бір шар қалмады. Кім болмаса бір шар қалдыру керек еді? Есесіне сендер бәрін түсіндіңдер. Нені? Артық шар қалдыру керектігін бе? Жоқ, кез келген саннан сол санды азайтқанда нөл шығатынын білдіңдер. Енді сабағымызды қорытындылау үшін бірнеше есеп шығарайық. Ол үшін сиқырлы экранға қараймыз. Сыныпта екі оқушы болған. Сабақ аяқталғаннан кейін барлық оқушы үйлеріне қайтып кетті. Сыныпта неше оқушы қалды? Сыныпта нөл оқушы қалды. Енді келесі есепті шығарайық. Дүкеннен 8 жұмыртқа сатып алынды. Кешкі асқа 8-інде пісіріп жедік. Таңғы асқа неше жұмыртқа қалды? Жауабы 0. Орындықта негізгі құрамнан бөлек 6 ойыншы отырды. Бірақ жаттықтырушы футбол барысында ойыншыларды ауыстырмады. Сонымен неше ойыншы ойынға қатыспады? Жауабы 6 ойыншы. Келесі есепті шығарайық. Анамның 5 көйлегі бар. Туған күн кешіне киетін жаңа көйлек сатып алу үшін дүкенге келді. Бірақ дүкендегі көйлектердің еш қайсын сатып алған жоқ. Анамда барлығы неше көйлек бар? 5 көйлек бар. Балалар өткен жылы қыстарға я жасаған жоқ. Ал биыл бірден 3 я жасады. 2 жылда балалар қыстарға арнап неше я жасады? 3 я жасады. Қалай, есептер ұнады ма? Маған футболшылар туралы мысал ұнады. Егер футболшыларды ауыстырмаса, демек олар жақсы ойнады деген сөз. Жарайсың ақылдым, Нұрмұхаммед. Маған көйлектер туралы мысал ұнады. Ал неге анам әдемі көйлек сатып алмады? Басқа дүкенге баруы керек еді. Енді Жансая, бұл сұрағыңа мен жауап бере алмаймын. Не? Мұғалім, үйге қандай тапсырма бересіз? Үйде 0-ден 40-қа дейінгі сандарды қайталаңдар. Түсінікті ме? Түсінікті. Бүгінге осы. Келесі кездескенше, сау болыңдар. Сау болыңдар, достар.